Шаңғымен жарысты қала әкімдігі жыл сайын өткізеді. Жылдан жылға спорттың осы түріне деген ақтөбеліктердің қызығушылығы артып келеді. Осы жылы жарысқа жазылғандар саны 200-ден асады. Үміткерлер Кірпішті елді мекеніндегі шаңғы базасына жиналды. Оларды қолдауға облыс әкімі Бердібек Сапарбаев та келді. Биылғы жыл біз үшін ерекше жыл. Қаламыздың 150 жылдығы. Біз оған енді дайындықты бастап кеттік. Мынау бүгін бірінші осы өтейін деп отырған шаңғы жарысы сол қаламыздың 150 жылдығына арналады. Сіздерменен келіскен деп өте берген болатынбыз. Осы жерден бір үлкен барлық мынау стандартқа сай бір өз рөліне трасса саламыз деп бұйырса, соның құрылысын бастаймыз. Жылдың аяғына дейін бітіреміз. Сол кезде бізде Ақтөбеде ұзындығы 14 шақырым жазда да қыста да жұмыс жасайтын мына әсіресе мына біздің балдарымыздың шаңғы тебуіне мүмкіндік болады. Аймақ басшысының сөзінше, биыл осы маңда шаңғы роллер трассасының құрылысы басталады. Спорттық нысан халықаралық дәрежедегі стандарттарға сай салынғалы жатыр. Сондықтан алдағы жылдары біздің жерімізде халықаралық республикалық деңгейде шаңғы жарыстары өтетін болады. Ақтөбеде мұндай бәйгелерге қосатын жүйріктер бапталып жатыр. Болашағынан зор үміт күттіретін спортшылар Бексұлтан Ернұр, Демеужан Батыржанға Бердібек Сапарбаев шаңғы сыйлады. Бексұлтан Ернұр шаңғы спортынан Қазақстан республикасының 3 дүркін чемпионы, Демеужан Батыржан 7 дүркін ел чемпионы. Қос спортшы 8-18 ақпан аралығында Ресейдің оңтүстік Сахалин өлкесінде өтетін Азия балалары қысқы спорт түрлерінен халықаралық қос спортшы 8-18 ақпан аралығында Ресейдің оңтүстік Сахалин өлкесінде өтетін Азия балалары қысқы спорт түрлерінен халықаралық спорттық ойындарға аттанғалы жатыр. Ал өткен сенбідегі жарысқа ақтөбеліктер отбасыларымен жиналды. Қызмет орнынан ұжым болып келгендер де бар. Мы вот осталось 10 километр, 15, 3 километра ездили, бегали. Содан кейін міне өзім бапкер болып істеймін, грек-рим күресінен, халықаралық дәрежеде төрешімін, грек-рим күресінен, еңбек сіңірген жаттықтырушымын, грек-рим күресінен. Енді мына коллектив сұрағасын, ұсынғасын, ну да, тряхнул стариной, 58 возрастной, ну ничего. Душа молодая. Алғаш боп жарысты 6-7 жастағы балалар бастады. Олар 50 метрді бағандарды. Жарыстағы ең кішкентай қатысушы София Гетмаченко 3-ші жүлделі орын алды. Жасы 5-те анасы Альфия Закирзянова мен бірге арнайы мәртөктен келді. Бабушка тренер. Софияның әжесі шаңғы спортынан жаттықтырушы. Спортқа деген сүйіспеншілік әжесінің тәрбиесімен берілген. Былтыр 4 жасынан бастап шаңғы теуіп үйреттік. Өзіне ұнайды. Бүгін мәртөктен арнайы келіп жарысқа алғаш қатысуымыз. Қатысушылар жас ерекшелігіне қарай 8 топқа бөлініп жарысты. 11-13 жастағы балалар 500 метрге шаңғы тепті. 14-17 жас аралығындағы жасөспірімдер 1 шақырымға жарысты. 50 және одан жоғары жастағылар арасында әйелдер 1 шақырым, ерлер 2 шақырымды бағындырды. 30-39, 40-49 жас аралығындағы әйелдер 2, ерлер 3 шақырымға жарысты. 18-29 жас аралығындағылар трассаға соңғы болып шықты. Қыздар 2 шақырым, жігіттер де 2 шақырым қашықтыққа жарысты. Айман Болатқызы, Руслан Жұбай, Тәулік.